тәуелсіздік жылдары еліміз түрлі салада талай белестерді бағындырды. Қазақстанда әлемге танытқан түрлі оқиғалар болды. Еліміз үшін маңызды даталарға назар аударып, тағы бір жаңғыртып көрейік. 2009 жыл 21-23 наурыз күндері наурыз мерекесі тұңғыш рет ресми түрде 3 күн қатарынан тойланды. 3 тамызда жетіген қорғас халықаралық темір жол құрылысы басталды. 12 желтоқсанда Түркменстан, Қазақстан, Өзбекстан, Қытай газ құбырының қазақстандық бөлігі іске қосылды. 2010 жыл 1 қаңтарда Қазақстан, Ресей және Беларусь арасындағы кедендік одақ жұмыс істей бастады. Елімізде халықаралық дәрежедегі тұңғыш білім ордасы Назарбаев университет ашылды. Біріккен ұлттар ұйымы Семей полигоны жабылған күнді халықаралық ядролық қарусыздану күні деп бекітті. Сонымен қатар наурыз мерекесін халықаралық халықтық мейрам деп таныды. 2011 жыл 30 қаңтар мен 6 ақпан аралығында Қазақстанда тұңғыш рет қысқы Азия ойындары өтті. Отандық спортшылар 32 алтын, 21 күміс, 17 қола медальді еленіп, құрлықтағы 26 елдің арасында бірінші орын алды. 1 желтоқсанда Алматы метрополитені іске қосылды.